Абысын тайма обал болды негіз. Мен сол сүмелектің атын ата бермеңдерші. Айтөш, қойш, не болды саған? Енді айтса, ашу үстінде айтқан шығар. Қайткенмен де ол сенің туған жеңгең. Сенің де туған жеңгең. Е, туғаныңның айтып отқан ана осы білмеймін мен. Көрдің ғой? Енесің көзінде аузына келген отта отыр. Осын тағы жіберсің ғой. Не болды саған? Не болды, а? Бұның қандай қатысы бар? Жұмыс тап. Оны да түсінуге болады. Ойлас қаншама ақшаны қарыз қалды да ісін бастайын деп еді, аналар келді де, ана оңбағандар лақтырып кетті. Жай, жай, апам естіп. Сен қандай күйде болатын едің? Істемей ма, бір жерін қысып отырсың. Не алып, не қойған білмесе, біздің қандай кінәміз бар? Кішкентай бала емес қой. Тоқтандыр. Біз бәрібір де оған көмектесуіміз керек. Бүкіл почти барлық ауылға қарыз. Ұят болады ғой. Ол біздің де абырой, Надюш. Е, мен оған ештеңе көмектеспеймін. Ол жақсылық түсінбейтін бәле. Не істесең де жақпайсың. Ана, қылыш болмаса бар ғой. Білмеймін. Қылыш үшін шыдап жүрмін мен. Надюш, енді. Қылыш үшін шыдасаң, онда көмектесесің.